Termit. Termitler yemeken eken. Endi termitiniz bolsa akep körüng, bir sınap körämiz onan. Bineudün kelipsin kesgendey boldum go. Bineude jürgen uaktlarım yadıma tüsüp ket. Jetibaydın kelipsileri bolat da, biletler bolsa. Asılıp köradım, ha. 70 kilan şamasında bala, o. Şege bolmaydı. Şege значит bolmaydı bina bulaqqa. Şege üstüne orayıqtan. Pasudlarını bən sındırıp qoymasın mümkün. Bir qatırıp bir asılıp kör qana. Assalamu alaykum barşa barşaga. Bugün Penabolo hakkında yine video oladı. Ötken sefer mına jayda körsetip ettim. Qancha Penabolo ketkeni, qancha sement ketkeni, qancha kile ketkeni körsettim. Endi köpçülükte yine sorular bolup atıptı. Kançadan ördüken degen sorular boldu. Sosun şege ustamaydı degen sözler boldu. Komentariyde. Endi bunun bahası 1600-1700'ün şaması örülgen üçtük. Üçtük kızı sanaganda. Sol şamadan örüp atkan eken ustalar. Endi bugün Penabologqa mınday şegeni sosun mınday şurup suları kağıp körsetemiz. Ayrım adamlar айтып атты, шеге болмайды дейді. Шеге болмайтын болмайды. Енді олар үшін налады пайдаланамыз не? Ауыр зат асып көреміз, я болмаса жебелдіріп өземіз асылып көреміз. Қандай болатынын видеодамды көре береміз. Сосын Penabologтың адресін өткен видеода айтып кетіп едім. Бақасына айтып кетіп едім, доставкасына бәрін айтып кетіп едік. Видеоны толық көрмегенсіз бе? Қайттан комментарийге жазып сұраулар берген екенсіз. Adresin yine bir merte ayıp kötümen Kuyulup atkan yer az Nüks kalasında Maşın bazarının katarında Telefon nömerleri Mına nömerge kabarlasanız telefon nömerleri Su nömerleri Penabologun nömerleri Su nömerge kabarlasanız Tolık mağlumat alasız Eğer bize ayıp kötümen Mağlumatlar bolsa Nüks kalası işine 11 mıngdan dastapkı var Basqa rayonlarga Endi onu kelse beres Kanşa alımızga baylanıslı Soğan qarap Dastapkı de Arzalı bolu mümkün köplü alsanız. Sosun başka ne aytıp ketemiz? Endi az mınalardı körsetip ketek. Janbaytın körsettik. Suğa batpaytın körsettik. Birler suğa irip ketet dep atırdı. Termit jeydi deydi birler. Termitin tortu eken dep atıptı. Jemeken termit de o jemeyt. Mesela bir aydan beri Өксі құйып отырмыз. Бір термит. Термитлер жемеген екен. Енді термитіңіз болса, әкеп көрің, бір сынап көреміз оны. Бір жегізіп көрейік, термит бағып отқандар болса. Енді әзірше жеген жоқ. Екі этаж салуға бола ма деп, екі этаж салып қойғанларды мен өзім көрдім. Енді әркім әртүрлі құяды Penabologтан. Мысалы үшін дозасын өлшерінде істемеген болса, ол сұрау ол ұнарап кетеді, сынып кетеді әйтеуір. Hem zaten uyuzunun norması var, standartka cevap verse boladı. Böyleler tas ki hepsinin sağa mahkulu. Yine herkimin uyuzunun cagdayına karıp sağa mahkulu. Prosta biz Penabologtun kanda cagdayda kanda bolatının kolay terapilerin kurdetip ödük hareket ediyoruz. Penabolog bizlerge yendi yendi kelbiyeti vasıtı. Videonu koruyuk onda. Moskva ve Sankt-Peterburg'daki yurttaşlarımız dikkatliğe. Siz ham agar sifatli tezda yukingizni jo'natishni xohlasangiz, O'zbekistonning istalgan 12 viloyatida xizmatlar mavjud. Tezda ekrandagi nomerlarga telefon qilingda va yukingizni sifatli tezda jo'natib oling. Marhamat. Momni shege, Penabologqa qagam shege. Endi Sorup kaladı ya arkayın. Bakın sonra. Hani? Olay olay oynayıp getirdim mümkün mü ya? Evet. Yeterim bu zat öldürgenden yakında. Şege bomaydı. Şege значит bomaydı Penabologqa. Şege. Nanday. Yende. Bomaydı knopkalar var da nanday ne Penabologqa ne? Hı-hı, bozluklar var nanday. Bozluklar var. Son sebebi ne? Şegeni. Şege kalkanda spokoyen kret. Daha Kayıt suğurup alganda da suğurup alınadı da. Son sebebimden no, şu mayizolyatsiya degen zat bolat da bu da. Isı suğukta kaytaratında mı sol mayda knopkalar? Şimdi her zattın özünün orunu var mı? Şegeni ağaçka kağamız. Şimdi Penabologtun ham
Her zat ravajlangan sayın, uyuzlu sayın maslangan zatlar çıkıp geledi. Yine de şege bulmaydı dedik. Yine de buğan manan kayaktık mı ne? Dübül şürüp bul. Dübül şürüp kayaktık. Negizinde dübül şürüp de penoblokka bulmaydı. Uyuzlu spesialine anker bond bulat. 10 santimetrelik bond bulat. Ol 5 santı, 5 santı jayladı. İşine zontik bop ıstap kalat. Kırgınlığa yani. Mandırıp aşık kaladı. O. Типа мына оқсаған, мына оқсаған болып ашылып мына деп деп ұстап қалу керек. Сол кезде, бері қарай тартып ала алмайсыз. Кірген кезде бослыққа кіріп, бослықты қысып қалады мында. Ооо. Кенен бұл низат ілдірсеңіз де, бұл мини низат, бұл гипсокордонтікі. Пердені ілдіріп қоятын, гипсокордонға ілдіріп қоятын зат бұл. Бұл пеноблокқа арналмаған енді бұл. Және мына жеріндегі 2 сантылық болып қалады да, кішкентай болып қалады арасы. Пеноблоктың бір жағында қалып қояды. Кемінде 10 сантиметр кіріп, ар жағында ұстау керек бұл зат. Сол уақытта ғана не зат ұстасаңыз да жібермейді ол, ұстап тұрады. Газоблок, газоблок болсын, пеноблок болсын, экоблок болсын, блоклардың бәрі шеге ұстамайды. Соның ішінде ол шумоизоляция, гидроизоляцияға суықты ұстайды. Шеге қағатын болса, егер шеге ұстанып қатты болып қалатын болса, ол кезде уже ол просто кепіштен айырмашылығы болмай қалады оны. Мәселен, мына шегені қам кепішке қаққанда да ертең уақыттың өтімі ойнап кетеді ол. Ау. Бірақ енді пресспен ұстаған мысалға қам кепішлер пресспен шығады ғой қатты басында. Олар да ұстайды. Оңғыла шығамын атас. Оңғыла. Көтеріп көр, оңғыла бар. Бір қолға күш бермейді екен. Бір қолға күш бермейді. Оңғыла арқан шығады ма? Оңғыла бар. Біз бос болады бұл. Бос болғанмен енді анкерді көреміз. Просто нені дубль шүріпті. Дубль шүріп. Дубль шүріп ұстайды. Дубль шүріп. Үстіне орайық та. Дубль шүріп ұстайды. А, міне кетіп жатыр уже. Сымырылып кетті. Шүріп қалды орында, иә? Бірақ шеге ұстамайды. Неге дегенде, мына қатты ел қозғалған жоқ. Сол тұрсын отырып та суырып алуға да қиын бұл, міне. Қолмен. Шегені қайтарып суырып алса болады. Дубль шүріпті. Бұл енді бұл да негізінде болмайды. Дубль шүріпте болмайды негізінде. Анкер болу керек, специально анкер болу керек, жаңағы зонтик болып ұстап қалады. Сондай болады. Базарда, мысалға, ровожланған мемлекеттерде, Россия болсын, Қазақстан болсын, специально пеноблокқа, газоблокқа десеңіз, анкер бонд болады. Біздерде де, Құдай қаласа, ровожланып жатыпты, бірақ именно пеноблоктың анкер бонды табылмағанмен, есіктің анкер бондылары табылады біздерде, соған похожий келетін анкер бондылар көп. Базарда да соны алып мысалға дым не қылмайтса YouTube-тан көріп жіберсеңіз пеноблоктың анкер бонты десеңіз YouTube-тан шығады. Я Google-дан шығады мысалға да. Сөйтіп қараса да болады егер дым не қылмайтса. Я болмаса өзіміз соның специал несін алып қойып қоямыз да. Экранға қоюға не бола ма? Экранға қойып жібереміз ғой. Қандай екен егер түсінбесеңіз экранға су жерге тап суретін шығарып кетемін. Көрсеңіз болады қандай екен. Бол. Енді. Енді мына шүріпті бұл жаңадан үлкенлеу мынадан мынаны қатырып асылып көреді азамат өзі. Неше кіла шығасың? 70 кіла шығасың ба? Соған шамаласыз. Шамаласыз, 70 кіла шамаласыз. Қандай болатынын көреміз. Енді мәселен пеноблоктан жайсағанда көкінде мебельдер болады. Енді глем қалды ғой, глем қағу деген көкінде мебельдерді қағамыз. Енді әртүрлі диуалға қағатын заттар болады ғой. Ең ауыр меніңше сол кухнядағы нелер шығар, иә? Кухня мебельдер. Үсті бетіне енді қанша айтқанмен, кухня мебельдің өзі жеңіл болуы мүмкін, ішіне зат салады. Ау, енді посудалар саған соны ауырлық етеді ғой. Ол жеңгелеріңіз білесіз ғой, полный толтырады ішіне. Керек не бар, не керек соның бәрі соның ішінде тұрады. Сол үшін кухня обязательно бекем болу үшін сіздерге көрсетіп отырмын. Шегеменен қағып жүрмей қойыңыз, егер де шегеменен қағып жүрсеңіз, сәл жерде посудалардың бәрін сындырып қойыңыз мүмкін.
Егер телевизор майда шиде қағатын болса, мынадай мен қақсаңыз болады, мынау арқайын ұстайды. Оо. Шегемін қақсаңыз, телевизорым қирап қалуы мүмкін. Сені бір нәрсе айтып өтейін. Мына есіктің есік бар ғой. Көп адамдар айтады, қалай мынау нені ұстатамыз, табырзат дегендей болады. Мысалға да. Бұларға қара шүрікпен тартып, қорықпай қара шүрікпен тартып кете беруге болады өзінің айнаға. Aynağa kara şuruplar ustaydı bunu. Bunu astına, kapağına özünün penası men istep kete beret. Esiklerge koldan kelgençe men özüm aytıp ötüp ketemen, ağaç kaldıru kerek. Ağaç kaldıru kerek. Ya bolmasa juqa qılıp, sismopoyis quyu kerek esiklerge obязательно. Esiklerine şart. Jaqsı ustau üçin. Biraq özü de ustaydı. Bizde de bekken bolsağan jaqsı köredi o yüzden. Endi jağını qatırıp bir asılıp kör qana. Qatırğan sayın qısa beret de işe kirip, ya? Sosun qısqandan keyin ol jibermeydi, yazdırmaydı. Bunu betonğa da sonday qılıp istesek bolat da, sosun betonğa da köp adam neğalmaydı o. Endi üyrendi betonğa da. Сол үшін плиталарға гипсокордон қағады, басқа не қылады. Сол үшін тас керіпшке де сын қолданса болады. Тас керіпшке де шеге қағу қиын. Сондай пайдаланса болады. Енді связка мәселесін айтып кететін болсақ, мен связкада мынадай кесіп қойып кете береді. Сол үшін біреулер айтып еді, бұны кесу ам қиын деп жазған, сынып кетеді дейді. Енді ол әркім әртүрлі болуы мүмкін. Мәселен, Қазақстанның бейнеудің келушілері, Жетібайдың келушілері болатын еді, білетілер болса. Ол сынып кетеді, я болмаса пішқымен кескен кезде қатты болады, қырылдап кесілмей, өзімен кесіп көргенмін. Айтып өтетін болсақ, пеноблок деген зат Қазақстанның бейнеу тасы менен бірдей. Портасы дейміз ғой. Қазақстанның бейнеу тасында шеге өтеді ғой. Шеге қағасаң, қайтып суырбасаң суырылып алады. Типа дәл сондай айырмашылығы жоқ, ешқандай айырмашылығы жоқ. Сол ақтас қандай болса, пеноблогам сондай, дәл сондай. Сол бейнеудің тасы бірақ жақсы кесіледі. Мен өзім бейнеуде де болып көргенмін, Жетібайда да болып көргенмін, өзенде де болып көргенмін. Жетібайдың тасы қатты болады, ауыр болады және. Ауыр болады. Кесіп талай азабын көрдік оның. Тесіп ан көрдік, кесіп ан көрдік. 25 кг шығады ол. Жетібайский ақ тас. Сол үшін мынаны қазір пішкі болса, кесіп ан көрсем пішкі таулатын шығар, а? Болады ғой. Аз кесіп ан көрсеміз, егер олам не болып қалмасын, көрушілерімізге сұра болып қалмасын, қолдан келгенше сіздер сұраған сұраулардың бәріне жауап беруге әрекет етіп жатырмыз. Енді таңдау өзіңізден. Енді так, дубл қағылды, иә? Ол дубл қағылды. Енді асылып көрдім, 70 кг шамасындағы бала. Алып кенші бердім. Міне. Тартың қане? Тартындым. Қолым талып барады. Әне солай, шеге болмайды. Солай етіп қақсаңыз болады, әнекей. Солай етіп тұрды? Түсінбегенлер болса, солай істесеңіз болады. Кіттен не қылды, қайырын тұрады бақсы. Енді... Салмақ бар ғой бәрі? Сен қозғалып тұрсың ғой. Қанша айтқанмен салмақ бар. Өзінің несі болса жүзе мақұл екен, иә? Өзінің анкер болты болса вообще жақсы болады да. Енді бұл просто дубль, міне дубль. Соның өзі ұстап тұрса, бірақ шеге шығып кетеді. Мына дубль қысып ұстап қалады шамалы болса да. Енді анкер болт жаңағыдай мынандай іседі, соның несінен вообще жібермейді ол. Міне тартылайын мен. Міне тартылдым, аяғым жерде үзілді. Әнекей достар, сөйтіп істесеңіз болады. Солай екен, шеге болмайды дегендердің айтқаны дұрыс. Енді шеге болмайтын болмайды, жаңада айтып көрсеттік. Енді өзіңіз істей бересіз. Мынау да міне қозғалмай тұрды бағанағы. Мына не қаққанымыз. Солайша тұрды. Бұлан салмағы. Бір қолмен бір қолға ауырлау мен көтеріп көрдім. Бір қолмен көтере алмайсың мен.
Оңғылан шамасы бар ғой. Оңғыладан ауыр. Бір телевизордан ауыр айтыпым. Мына затым телевизорда арқан істе. Телевизорға не қатып болса, төртеуін қағамыз. Салмақ төртеуін түскенсін, ұлыма ешқандай. Бір қолмен көтере алмайсың, телевизорды бір қолмен спокойно көтересің. Мына бір қолмен қол көтеру қиын. Ал. Соның үшін ілаж болса шеге қақпан. Мынандай дубльден пайдалансаңыз, жүдә мақұл болар еді. Сіздерге жақсы тараптарын көрсетіп отырмыз. Дым таппасаңыз, не сіз неден қақсаңыз болады да? Міне, міне. Дым таппаса сізден қағуға болады. Енді бұл мына кішкентай 6-ға 40, бұл плинтусқа қағатыны. Плинтустікі де бұл. Мына ернекке плинтусқа қағатын зат. Кейін бұл направляющий қағатын зат, пен гипсокордонның. Бұл неге болмайды бұларға? Оллығын ұзын түрі көп қой бұның. Ау. Сонда енді қақса болады. Мысалға оллығы бар, 15-лігі бар, 20-лығы бар. Соған қарап тұрып жібере бересіз. Так, енді пішқімен бір кесіп көрсетейік. Жаңа айтқанымыздай, олам көпшілікке не болып қалмасын. Қалғанындай жетпей қалған жерлер болса, метрмен өлшеп аласыз. Керек жерлер болса, жалғанатын жерлер. Сөйлеуге аласыз, не кесе бересіз. Енді слишком андай ағаш деп бос болмайды, бәрібір қатты болады, қанша айтқанмен. Бірақ пішқімен кесер, пішқа кесесіне. Кесілді. Және бір мәрте кесіп көрсетейік. Себескілерді сондай етіп пайдалана береді. Мысалға үстіне 30 екі жағына 10-10 қылып, екі жағына 10-10 қойып, 10 санты үстіне сеспоп ойыс қисаңыз болады. Экономичный болады да? Экономический вариант. Азыр мына 30 қылып үстіне қойып қойыпты ғой. Екі жағына мына жағына 10 санты, мына жағына 10 санты, үстіне 10 санты мына жерге ортаға. Екі сым таста жіберсе, экономичный болады. Үстіне ағаш тастаған кезде мынаған нагрузка түспейді, ортадағы 10 санты жерге кетеді. Расты бар. Эконом вариант. Эконом вариант. Яг өтпей мен полный қыламан десеңіз, қалеуіңіз ол. Әлі мен бір кесіп көрейін ғой. Бинеудің кебісін кескендей болдым ғой. Бинеуде жүрген уақытларым ядыма түсіп кетті. Бинеудегі де сондай бос болатын еді. Өткенде мына жайдың фенаблогы менен клейін айтып кеттім. Енді бұның шебіне, фундамент құю үшін шебінге, екі рет шебін кеткен екен. Екі камаз ғой, а? Екі камаз шебін. Неше қалта семент? 136 қалта. 136 қалта семент кеткен екен. Енді бір жайға қанша расход кеткен, өзіңіз есептей берсеңіз болады. Не достар, қысқаша осы болды видеомыз. Сіздерді қызықтырған сұрауларға жауап бердік деген үміттемін. Егер және де сұраулар болса, комментарийге жазып кетің. Құда қаласа, басқа да видео даярлауға, сіздерді қызықтырған сұрауларға жауап беруге әрекет етеміз. Но менің телефон нөмірлерім, егер реклама қылдырмақшы болсаңыз, сол нөмірлерге хабарлассаңыз, менімен байланысасыз. Кейінгі видеоларда көріскенше, қош сау саламат болыңыз.